Ассалаумағалейкум, құрметті ұстаздар! Онлайн мектеп жобасына қатысушы қауымына, сіздерге қазіргі төтенше жағдайда және карантин кезінде біздің балдарымызға үздіксіз білім беріп жатқандарыңызға ата аналар атынан сіздерге мың да мың рахмет айтамыз. Құрметті ұстаздар, сіздерді қашықтықтан білім беріп жатқандарыңызға алғысымыз шексіз, рахмет. Құрметті ұстаздар, бізге карантин кезінде білім беріп жатқандарыңызға рахмет. Құрметті ұстаздар қауымы, еліміздегі төтенше жағдайлар кезінде балаларымызға қашықтықтан сабақ беріп, жағдайын жасап жүргендеріңізге алғысымыз шексіз. Осы алғыс айту челленджін Нұр Сұлтан қаласы номер 73-ші мектеп лицей оқушысының ата анасы Сайранқызы Назымнан қабылдап алып, Нұр Сұлтан қаласы номер 76-шы Әлихан Бөкейханов атындағы мектеп лицей директоры Төлекова Сапура Сейдуалинқызына жолдаймыз.